Білім саласының жаңалығы, Қазақстанның жаңғыруы, білімнің мазмұны. Биылғы облыстық тамыз кеңесі осы тақырыпқа арналды. Жауапты жиын барысында елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында көрсетілген білім беру жүйесінің қызметі мен оны әрі қарай дамытудың тетіктері талқыланды. Конференция білім саласының атын ертеп, жүгенін тартып жүрген 400-ге жуық ұстаздар қауымы қатысып, биылғы басты жаңашылықтармен жете танысты. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатады. 2017-2018 оқу жылы білім беру бағдарламасына елеулі өзгерістер әкелмек. Яғни биылдан бастап, жаңартылған білім мазмұнына сәйкес оқытудың ерекшеліктерімен бағалау жүйесінің жаңа моделі іске қосылады. Жаңа стандарт сатылы түрде 2-ші, 5-ші және 7-ші сыныптар үшін дайындалған. Апробациядан өткен жүйе кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Жоспар бойынша жүйе 4 жылда барлық сыныптарға енгізіледі. Мамандардың айтуынша жаңартылған білім мазмұны оқушыларды жағдайды бағалауға һәм саралауға үйретеді. Сондай-ақ функционалдық сауаттылықтарын арттырады. Оқыту жоспарларының өзгеруі, стандарттардың өзгеруі, оған тиісінше оқу әдістемелік кешендер мен оқулықтардың қамтылу жағдайларын көздейді. Ол білім басқармасы тарапынан облыс көлеміндегі мектептерде өз шешімін тауып тұр. Биылғы жылы енді 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптар жаңартылған білім беру мазмұнын жаңа оқулықтармен қамтылатын болады. Ол өз кезегінде облыс бойынша 1 миллиард 300 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Мектептерге оқулықтар жеткізілуде. Қанатқақты жоба 4 жылдан бері қаламыздағы Назарбаев зияткерлік мектебінде сынынан өткен. Жүйе өз-өзін толық ақтады дейді сарапшылар. Енді аталмыш білім ордасының тәжірибесі аймағымыздағы барлық мектептерге енгізілмек. Жаңартылған білім беру мазмұнына көшу ол заманның талабы. Оның өзінің көптеген артықшылықтары бар. Бұл мәселе мысалға бір күнде жаңа шығарған нәрсе емес. Бұл жаңада біздің отандық халықаралық эксперттердің мамандарды тартылып, сонымен қоса өзіміздің жаңа отандық ең тәжірибелі ұстаздарды біріктіріп, сол жасалған жаңа жұмыс тобы осындай жаңа бағдарлама білім мазмұны жаңартып отыр, жаңа бағдарлама жасап жатыр. Тамыз кеңесінде сондай-ақ мектеп бағдарламасына енгізілген жаңа пәндер де таныстырылды. Биылдан бастап бастауыш сыныптарға жаратылыстану пәні қосылатын болды. Ол жоғары сыныптарда өтетін физика, биология, география, химия сияқты пәндердің кіріспе курсы ретінде оқытылады. Сондай-ақ 5-ші және 9-ші сынып аралығындағы бағдарламаға көркем еңбек пәні енгізілген. Бұл пән бейнелі өнері және технология пәндерін біріктіру нәтижесінде пайда болған. Бұл өз кезекпен жүргізіліп жатқан жұмыс. Өткен оқу жылы барысынан бастап арнайы оқытулардан біздің ұстаздарымыз өткізіліп жатыр. Бұл семинардан бөлек бүгін 15 күндік арнайы оқыту семинарлары 2 колледждің базасында ұйымдастырылып, ода да біздің ұстаздарымыз қамтылып жатыр. Сонымен қатар әр ауданда, әр мектептерде дайындалған тренер ұстаздарымыз бар, бұрыннан тәжірибесі бар, жинақталған ұстаздар. Олар да өз кезегінде осы мектептерде осы жаңа әдіс тәсілдерді, осы жақсы жаңалықтарды әрі қарай таратушы болып есептеледі. Оқу бағдарламалары, оқулықтар, күнделікті сабақ жоспарлары, мұғалімдерге арналған әдістемелік нұсқаулықтар, бағалау жөніндегі ұсынымдардың бәрі дайын. Тек жаңа оқу жылы басталғанға дейін алдымен пән мұғалімдерін қайта даярлау қажет. Бұл ретте Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибелі ұстаздарына зор сенім артылуда. Асима Ералиева жаңа стандартты еркін меңгерген мұғалімдердің бірі. Ол орыс сыныптарына қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәндерінен сабақ береді. Ал биылғы жаңа жүйеде бұл екі пән қазақ тілі мен әдебиеті болып бір пәнге біріктірілді. Бұл өзге ұлт өкілдері үшін қазақ тілін тез әрі еркін меңгеруге мүмкіндік береді дейді ол. Жаңартылған білім беру мазмұндағы жаңа бағдарлама 4 дағдыны қамтиды. Ол 4 дағды қазақ тілі пәні бойынша іске асады. Яғни орыс бөліміндегі оқушылар осы 4 дағды бойынша сөйлеуге, жазуға, оқуға, тыңдауға үйренеді. Және қазақ тілі және әдебиеті пәні кіріктіріліп оқылғандықтан орыс бөлімінде қазақ әдебиеті деген сабақ ол жүрмейді. Бұл жерде барлық ақындардың, классиктердің шығармалары қазақ тілімен қоса жүріп отырады, яғни біз балаға соны меңгертеміз. Тамыз кеңесі білім саласы қызметкерлеріне артылған жүк пен міндеттерді еселей түсті. Енді босаңситын уақыт жоқ. Ал білім ордаларындағы сабақтың басталуына санаулы күндер қалды. Ең бастысы, дәстүрлі тамыз конференциясы заманауи білім берудің бағыттарын түсіндіріп берді. Қалғаны уақыттың еншісіндегі шаруа. Бекзат Исқалиев, Ахан Алиев, Досхан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.